Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолы Қызылорда облысында кәсіпкерліктің дамуына дем беруде. Халықаралық талапқа сай жолдың бойынан көпшілікке қызмет көрсету орталығын салуға ниеттілер қатары көп. Қазірдің өзінде трансқұрлықтық магистраль бойынан кәсібін ашып, пайда тауып отырғандар бар. Ахмет Сейтжаппаров Еуропа мен Қытайды байланыстыратын күре жолдың бойынан қызмет көрсету орнын ашпақ. Жобаның құны 220 миллион теңге. Кәсіпкер 2 ай бұрын басталған құрылыс жұмыстарын келе жылы толық аяқтамақ. Мұнда 30 орындық қонақжай, 60 адамға лайықталған асхана, көлік жөндеуге және жууға арналған орындар болмақ. Сондай-ақ келушілер арғымақ мініп, биенің жаңа сауылған сүтін іше алады. Ең бастысы, бір қазан елді мекенінің 40-қа жуық тұрғыны осы жерден тұрақты жұмыс табады. Бұлда өсетіліп, қазір жер бөлініп, осы жерге қазір қызмет жасау үшін мына құрылысымызды бастадық осыдан 2 ай бұрын. Өте қатыршылығым жүріп жатыр. Біздің кәсібіміз кеңейсе, мына халыққа жұмыс береміз. Халыққа жұмыс бергесін, халықтың да жағдайы жақсы болады. Трансқұрлықтық магистральдың 812 шақырымы облыстың аумағынан өтеді. Өңірдегі елді мекендердің 87% осында. Сондықтан жол бойынан сервистік қызмет көрсету орталығын ашуға ниеттілер көп. Арадағы алыс-беріс, барыс-келіс арқылы қыруар қаржы табуға болатынын жұрт біледі. Биыл 34 адам жобасын ұсынып, оның 17-сі мақұлданды. Қалғандары әлі де қаралуда. Сервистік нысандарды салам деген кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіледі. Облыстың индустрияның картасына енгізілген жобаларға жер телімдері беріледі. Сонымен қатар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жетіспейтін инфраструктураны жеткізіп беруге қолдау көрсетіледі. Ұлы жібек жолының ізімен салынған көлік дәлізі арқылы өзгелерге қазақтың ұлттық нақыштары танытылады. Сондықтан да бой көтеретін нысандарға қойылатын талап жоғары. Оның барлығының элементтерінің барлығы өзіміздің ұлттық, сосын шығыстық стильде жасалып, сол біздің облыс әкімі жанындағы, облыс әкімі өз төрағалық ететін кеңесте қаралып, сонан кейін барып, олар мақұлданғаннан кейін барып, жүзеге асыруға рұқсат беріледі. Енді бірер жылда жол бойынан 40-қа жуық сервистік орталық сап түзейді, 1000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылады. Осылайша күре жолдың бойындағы тірлік қызып, елді мекендердің әлеуеті мұнан да арта түседі. Гүлжан Қалтайқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық арнасы, Қызылорда.